Қазақстан. Ұшы-ғиыры жоқ байтақ мекенді, өрісі кең жайлауда жайылып жүрген табын-табын жылқысыз елестету мүмкін емес. Көшпенділер бұл қасиетті түлікті ежелден қастерлеп, мал патшасына балаған. Ол мінсен көлік, жесен азық, сапарда сенімді серік болған. Астындағы атына қарап, қожайынның әл ауқатында білуге болатын. Жылқыда адамды аурудан айықтыратын тылсым күш бар дейді. Мұндай күштің бие сүтінен жасалатын қымызда бар екені сөзсіз. Сақтардың сүйікті сусыны жайлы ал деректерді ежелгі грек тарихшысы Геродоттың еңбектерінен кездестіруге болады. Балдай тәтті қымызды бабына келтіріп әзірлеудің сырын көшпенділер ғасырлар бойы құпияда сақтап келген. Сонымен қымыз дегеніміз не? Дертке шипа осы сусынның жасалу құпиясы неде? Биені сауған кезде құлыны жанында болу керек. Әйтпесе бие оңайлықпен сауғызбайды. Бұдан соң құлыншақты басқа жаққа жіберіп, іске кірісуге болады. Биені негізінен ер адамдар сауады. Сауған соң бір жарым екі сағаттан кейін, оның желіне сүт қайта толады. Әр сауғанда шамамен бір литрге дейін сүт шығады. Демек, күніне 5 литрге дейін сүт алуға болады. Сауыннан кейін жылқы өріске жіберіледі. Қымыздың дәмі көк шөптің құнарлылығына байланысты. Қымыз тек ағаш күбіде жасалады. Мұның өз себебі бар. Өйткені ағаш бөтен иіс пен дәмнен сақтайды. Алдымен сусын жасалатын сабаға тобылғы түтіннің ысы әбден сіңіріледі. Осылайша ысталған ағаш ыдыс тазаратты, ішінде ерекше иіс пайда болады. Келесі кезекте көбінің іші қойдың майымен немесе қаймақпен сыланады. Бұдан соң қолда бар қымыз үйтқісімен саумалдар ластыру керек. Әдетте бір шелек сүтке бір литр қымыз қосылады. Үйтқыны әргім әр қалай дайындайды.
кейін ол арнайы піспекпен 1-2 тәулік бойы післет. Оны не ғырлым көп пісе, соғырлым дәмді бола түсет. Бірнеше сағат араластырылған қымыз ыдыстарға құйылады. Оларды жылы жерде ұстау керек. Қымыздың осылайша өздігінен газдану, яғни ашу процесі басталады. Қымыз деген ерекше сусын. Ерте замандардан бері оны көптеген ауруды емдеуге қолданған. Қымызды бүкіл үй іші, әсіресе балалардың ішкен жақсы. Қазақтар үшін қымыз жанға дәру, бойға қуат беретін, ағзаны жасартатын ерекше сусын. Қымызды үнемі ішіп жүрген адамдардың қуаты тасып, бойында бұла күш пайда болады. Қымыз жұрттың бәрі сүйсініп жер сусынға айналса екен деймін. Қонақ жайлық қазақтардың бойына ана сүтімен дарыған ең басты ұлттық қасиет десе болады. Қонаққа әрдайым ерекше құрмет көрсетілген. Ежелден үйге келген мейманға қымыз ұсынылған. Көшпенділік өмір салты артта қалғанымен, дертке шипа, денеге күш беретін сусынды дайындау тәсілі әлде сақталып отыр. Және де бұл дәстүр ұрпақтан ұрпаққа жалғаса бермек. Қазақ халқы әйел ананы, жары мен қызын күннің шуағынан жаралған мейірімнің бастауы деп дәріптеген. Елдің көркі қыз баланы ерекше еркелетіп, мәпелеп, оған сан түрлі сыйлықтарын жаудырған. Оның киім-кешегі де бағалы маталардан тігілген. Камзол 18-ші ғасырдан бастап, көшпенділер арасында аса кең тараған киім. Қыз-келіншектердің киімдерінің ішінде оның орны ерекше болатын. Өйткені камзол дүрілдеген той-томалаққа келісті. Күнделікті өмір салтқа ыңғайлы. Суық пен ызғардан сақтайтын. Өзі жылы, өзі сәнді киім. Камзол барқыт, пүліш, мақпал сияқты асыл сапалы кездемелерден тігілген. Күміс тиындармен безендірілген. Камзол мәртебемен әл-ауқатты талғамайды. Оны кез келген әйел кие алады. Қымбат камзолдар өте сирек кездесетін маталардан тігіліп, бағалы шекелермен безендірілген. Етегімен өңірлері аң терілерімен көмкерілген. Қарапайым камзолдар болса, көздің жауын алатын ою өрнектермен зерделеніп, шеберлердің өнерін көрсеткен. Камзол қалай тігіледі? Ең алдымен оның пішінін таңдау керек. Бұл әрине киімнің қандай жағдайда киілетініне байланысты. Бұйымның бастапқы нобайы жасалады.
Бұдан соң бойжеткеннің денесі өлшенеді. Ендігі кезек мата таңдауда. Оның түсі мен ойы өрнегі анықталады. Әдетте олар гүл мен түрлі өсімдік пішінді болып келеді. Ойы өрнектер арқылы ата-бабамыз өздерінің табиғатпен астасқан тұрмысын көрсетпек болған. Мен бүгін бұл камзолды тапсырыс беріп жатқан себебім, алдағы уақытта отбасылық кеш болайын деп жатыр, соған арнайы тіктіріп жатырмын. Бұл камзолдың ерекшелігі әрбір қазақ қызының жаңағы әдемілігіне, әсемдігін жаңағы толықтырып, арттырып тұрады. Бұл камзолды күнделікті кимейді. Себебі бұл ұрпақтан ұрпаққа келе жатқан ата-бабамыздың мұрасы бізге қалдырған, сондықтан бұны тек айтулы қасиетті мерекелерде, шараларда міндетті түрде киеміз. Камзолдың пішілу және тігілу ерекшелігі ескерілді. Енді шебер іске кіріседі. Ал енді керегін дайындап алған шебер матаны пішуді бастайды. Алдымен алынған түрлі өлшемдер бойынша матаны белгілейді. Бұдан соң кездеме денеге шақ отыратын камзолды құрайтын бірнеше бөлікке кесіледі. Бойға жылу мен көрік берер камзолдың тігілуіне аса мән берілген. Ежелден бұл жауапты істі шеберлер көз майын тауысып қолмен жасаған. Қазір ол барынша жеңілдетіліп, тігін машиналардың көмегімен іске асатын болды. Алайда бүгінде қолмен тігілген бұйымға деген сұраныс жер жүзінің қай түпкірін алсаңыз да жоғары. Камзолды тігіп болған соң, тігістері мұқият жатқызылып үтіктеледі. Кейін оның өңірі мен етектері алдын ала таңдап алынған ою өрнектермен көмкеріледі. Одан соң, шебер киімнің сыртын ғана әдемілей бермей, іш жағын астарлайды. Камзолдың ерекшеліктерінің бірі онда түйме деген болмайды. Камзолды жинақы көрсетіп, екі жағын қапсырып тұру үшін түйме орнына қапсырмаға далады. Кейде тіпті алтын, күміш жалатып, қапсырмаға асыл тастан көзде орнатқан.
жахандану үрдісіне қарамастан, дәстүрлі ұлттық кейім әлі де өзектілігін жоғалтқан жоқ. Бүгінде көптеген қазақ отбасында көшпенділердің сан ғасырлық тарихымен бай мәдениетінің белгісіндей әдемі камзолды кездестіруге болады. Елден ерек көріну үшін адамдар ертеден киімдерін безендіруге барынша көңіл бөлген. Оюлар арқылы қандай да бір ақпарат алуға болатын. Кесте тігу адам баласына ежелгі заманнан белгілі қолөнер түрі. Өйткені әрбір ұлттың өзіндік қолтаңбасын, ұлттық болмысын ерекшелейтін ою өрнек түрлері бар. Дегенмен бұл қолөнер түрі ежелгі гректер мен римдіктерге белгілі болмас бұрын Азияда әлдеқайда ерте қалыптасып дамыған. Кесте жасаудың техникасын бәріміз бірге көрейік. Кесте тігу үшін ең алдымен матаны дұрыс таңдай білу керек. Көбінесе нәзік жібек, жұмсақ барқыт, немесе мақта сынды пішінін сақтап тұратын табиғи материалдарға басымдылық беріледі. Кесте инемен, бізбен және кесте машинасымен тігіледі. Тігуге жеңіл болу үшін, оны жан жағынан керіп қояды. Кесте тігуге керектің бәрі әзір. Жұмысты бастауға болады. Келесі кезең өрнек салу. Ежелде кесте тігетін шебер суретті ойша салса, қазіргі шеберлер арнайы әзірленген, қағаздан қиылған ұлттық ою өрнек үлгісін қолданады. Оны матаның сыртынан қойып, үстінен шамалы ұн себет. Бұдан соң қағаз алынып тасталады. Содан соң сүт пен ұндарды ластырып жасалған сұйықтыққа қылғаламды малып, оюдың іздерін қуалай жүріп өтеді. Бұл матаға сурет салудың ежелгі экологиялық тәсілі. Мұның арқасында оюды дәлме-дәл қайталауға болады. Түрлі дақтар мен иіс қалмайды.
Бұдан кейін, шебер қолға біз алып, он саусағы майысып, кесте тігуге кірсет. Жіпті біздің ілгегі арқылы матаның бетіне тартып алып шығу керек. Осылайша, бірінен соң бірі бірнеше ілгек кезек-кезегімен матаның үстіне шығып, тізбек құрайды. Алдымен өрнектің негізгі нобайы тігіледі. Кейін түрлі түсті жіппен суреттің ішкі жағын толтыруға жет. Жіп түстері өзара үйлесіп, қараған көзге сүйкімді болу үшін бірнеше түсті араластырып отырған жөн. Кесте дегеніміз, қажырлы еңбекті талап ететін өнер. Шебердің дәлме-дәл санай білуімен қатар, сабырлы болуы да өте маңызды. Бұл осы кестені бізбен және инемен әшекелеп кестелейміз. Халық салтында бұндай әдемі әшекелі бұйымдар өз құнын жоғалтпай күні бүгінге дейін халық арасында кеңінен сақталып келеді. Оның ішінде әсіресе осы бізге кесте өнері төзімділікті, шыдамдылықты өте көп талап ететін қолөнердің бір түрі. Кестені киім-кешек, үй бұйымдарын, бас киім, сөмкелер мен кілемдерді әсемдеуге қолданады. Әр заттың өзіндік ойы өрнегі бар дейді қазақта. Демек, қабырғалардағы кілемдерді безендіруге қолданатын өрнектерді киім-кешек пен бас киім үшін қолдануға болмайды. Олар негізінен сақтардан қалған жан-жануар стиліндегі өрнектер. Ең көп тарағаны құс қанаты, қошқар мүйіз, ит құйрығы, түйе табан сынды өрнектер. Әр қайсысының мән мағынасы бар. Кестені сан алуан салада қолдануға болады. Оның қолданылу аясы киім мен тұрмыстық бұйымдарды безендірумен шектелмейді. Бейнелеу өнерінде шеберлер кесте техникасының көмегімен қараған жанды таңдай қақтырар туындылар жасайды. Талай ғасыр бойы кесте тігуде айтарлықтай өзгерістер бола қойған жоқ. Қазіргі уақытта бұл өнер біздің тарихымыз. Барша түркі халықтарының бай мұрасы.